Құрметті бауырлар, қазіргі күнде мынау уағыз насихат өте керемет, кең ауқымды, кең тақырыптарды қамтып атқан заман болды. Оған қаншалықты Құдайға шүкір, барлық жақсылықта да, барлық жамандықта да әйтеуір осы дінімізді ұстанып, дінге деген ықылас қойып атқан азаматтардың ықыласынан көпшілігінен ғой. Әйтсе де, бір мәселені айтып кететін нәрсе, соңғы кездері ол гендерлік саясат па, мүмкін осындай бір тренд дейді ме, бір қандай да бір ой пікір кетіп жатқандығы, қандай уағызшы болса да, қандай имам болса да, бірінші орында әйелдердің уағызын айтып кетті. Әйел адам былай жүру керек, әйел адам былай тұру керек, олай істеу керек, былай істеу керек деген сияқты әйелдердің несін айтты. Мүмкін сол бір белгілі бір әйелдерге мәлімет, ислами мәлімет жетпегендігі үшін шығар. Бірақ, құрметті бауырлар, енді мүмкін соны нақтылап және аздап азайтудың кезі келді ма деп ойлағаным. Бұл енді менің жеке пікірім. Әйтсе де, осы пікіріме дәлел ретінде айтпағым, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің ислам дінін, осы ислам дінін өзінің түсіндірмесінде халыққа соншалықты жайып, кең насихат қылғаны сонша, ол кісінің арасын, уағызының жанында әйелдер де, жас балалар да тұратын, дәл алдында, араласып. Әйтсе де, сонда да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның жанында сұрақтарың бар ма деген кезінде, мысалы Айша анамыздың риуаятында келген сөздер бар, басқа да осы мағынадағы сөздер бар, олардың айтуында, бізге әйелдерге не дейсіз? Дейтін сұрақ болатын. Осы бір сұрақтың өзі сізбен бізге бір нәрсені білдіретіндігі, негізгі ауыртпашылық жүк еркектерге салғанды пайғамбарымыз дұрыс көретін. Осы бір мәселе кенже қалып кетіп атқан сияқты көрінеді менің ойымда. Осы мәселені, мысалы, ер азаматтарымыздың қалай жүру керек, қалай тұру керек, кім болу керек, қалай мақсат қою керек, қалай жанұя басқару керек, қалай елін жерін ойлау керек, қалай осы ислам дінін көтеретін кең иықты, мықты болу керек, жігерлі, сабырлы, қалай болу керек сондай бір азамат екендігін түсіндіргеніміз дұрысырақ па деймін. Өйткені мынандай сөздер болады кейде. Әйел бір қолыменен бесікті тербетсе, екінші қолыменен бүкіл әлем тербетеді деген бір балама сөздер бар. Ол мүмкін сондай шығар. Неге мүмкін, неге шығар деп бұлай бір күмәнді райменен айттым. Өйткені, білесіздер ма, сол әйелдің қиналмай, көңілменен бесік тербетуіне себеп болатын адам ол ер адам. Оған сол жағдайды жаратып беретін адам ер адам. Және оның мойнында ол. Ол еркектің мойнындағы парызы. Әрбір еркек тоқты өзінің жан ұясы үшін жанын беруі, бүкіл барын салуы ол ешкім таң қалмайтын дүние болу керек. Бірақ қазіргі кезде маған көптеген хаттар келеді әйел азаматтардан. Олар айтады, біздің үйдің отағасы ақша тапса, біздің күнігеге көзімізді шұқиды дейді. Ақша тауып келеді, сөйтеді, мен таптым бұны. Менің тапқаным менен сенің үстіңдегі киімің содан. Менің тапқаным менен сен жеп атсын, ішіп атсын. Менің тапқаным менен үйтіп атсын, бүйтіп атсын. Әй бауырлар, біріншіден ырзық несібе Алладан. Екіншіден сол еркек өзінің қолының астындағы әйелді де, баланы да асырау, соны шамасы жеткенше киіндіру, ішкізу, жегізу, ауырса дәрі-дәрмегін мойнына алу еркектің міндеті. Оны істемей ме, ол еркек емес. Оны істемей ме, ол еркек емес ол. Ол адамға үйленуге болмайды негізі. Ондай адамға үйленуге болмайды. Дұрысырағы, біз ер азаматтарымызды, балаларымызды еркек болуды үйретейік. Еркек деген не ол? Ислам тәлімінде халықтың көзқарасында қандай адам ол? Кім шынайы еркек болып аталады? Шынайы еркек деген сөз ол. Ол бір анау қыздар сияқты сыланып қалған, өзінің жылтырақ-пылтырағына қарайтын,
adam emes, әңгіме оның түрінде болмайды. Еркек адам өзінің ісімен еркек болады. Айтқан сөзінде тұрағы бар. Істеген ісін өндіретін Алла Тағала сол адамға берекені береді. Неге береді еркекке берекені? Өйткені еркек қай уақытта береке алады? Мысалы, маған келет кейбіреулер. Молдеке маған жолымды ашып бер дейді. Ол жолын ашудың мүмкін, иә, мүмкін көз деген шығар, сөз деген шығар, сиқыр бар шығар, басқа нәрсе. Бірақ әңгіме онда емес. Жол ашылудың тағы бір керемет міндетті түрде жолы сен қашан жан ұяңның міндетін мойныңа аласың, Алла Тағала сенің несібеңді толтырып береді. Сен жай қимылдасаң да Алла Тағала сен үшін барлығын іп береді. Неге? Білесіз ба? Жаңбыр сұраған кезінде имамдар бір өзі жаңбыр сұрауына болар еді. Бірақ жаңбыр сұраған не деп айтады? Бүкіл халықты шығар дейді далаға. Бүкіл халық шығарғаннан кейін жаңбыр сұрағандағы дұғалардың түрі көп, бірақ соның ішіндегі ең маңызды сөзі Аллахым бізді ая, біздің қарттарымызды ая, жүргектегі балаларымызды ая, әлсіз әйелдерімізді ая деп айтылады. Яғни әйелге әлсіз болу жарасады. Қарияға күш қуаты әлі кеткеннен кейін егілу жарасады. Жас балаға жылау жарасады. Бірақ осының бәрінің сыртын қорғайтын, керек болса жанын арзанға төлей салатын, кәдімгі жанын қанын сол балалардың, сол әйелдің, сол ата-ананың жолында кәдімгідей міне сіздер жүріңіздер деп табанның астына баспалдақ бола салатын адам бұл еркек. Сол үшін қазақта алтын басты қатыннан бақыр басты ер артық деп айтады. Әйелдің басы алтын боп, сонда енді миллиардтар тауып атқан сұмдық қатын болса да, бақыр басты деген, бақыр деген сөз, мыс деген сөз. Оның мыс пенен алтын тең емес қой, бірақ басы мыстан болған, мыс жезден болған еркек артық. Бірақ ол шынмен еркек деген атқа лайықты болса. Еркек деген ендеше қазақта оның еркектің мойнында қыл арқан шірмейді деген теңеу бар. Яғни еркек адам мойнындағы қарызын, ешқашан мойнындағы парызын, мойнына ілінген нәрсені ешқашан шірітпейді деген сөз. Аманатшыл деген мағынаны береді. Еркектің сипаты қазақ халқында өте көп, бірақ соның ішіндегі жұртқа тарқыған сипаты аманатшыл. Ондай болса, қызыңызды бересіз ба бір адамға? Ол сол қызды аманат қылып алады мойнына. Мен бұл қызды ата-анасынан алып кетіп атқанда мен мойныма аманат қып алдым дейді. Қай жерін аманат оның? Оның ішкен, жегені, киген киімі, ауырса дәрі, дәрмегі, бүкіл қайғы басқа нәрсесінің бәріне шамам жеткенше мен осы иығымда көтеремін. Соны алып кетемін дейтін адам еркек. Осы нәрсені халыққа дұрыс жеткізсек екен, ұлдарымызды ерше тәрбиелесек екен,